Бұл бейнеу Жезқазған темір жолы. Құрылысын қараңыз, қарқынды жүріп жатыр. Енді елестетіп көріңіз, ертеңдері осы шойын жол Азия мен Еуропаны тоғыстыратын күре тамырға айналады. Құрылыстың басталғанына небары 2 жыл болса да, нәтиже жақсы. Мыңнан астам адам жұмысқа алынды. Олар тәулігіне 2 шақырымға дейін темір жол рельсін тартады. Көзді ашып жұмғанша стратегиялық маңызды жобаның бірінші кезеңі аяқталуға таяп қалды. Іске қосылса тек Маңғыстау аумағын кесіп өтетін учаскесінен 800 адам тұрақты жұмыс көзін табады. Елбасы тапсырмасы бойынша 2 айдан кейін бірінші кезек пайдалануға беріледі. Қазір бәрі жұмыстар қағым түрі жүріп жатыр. Біз елбасы тапсырмасын орындаймыз. Қазақстан экономикасының үшін өте маңызды жоба. Рас, онымен қоса экспорттық транзиттік әлеует те артады. Батыс пен шығысты байланыстыратын күре жол арқылы жылына 21 миллион тонна тауар өтеді деген жоспар бар. Тасымал қашықтығы 1200 шақырымға қысқармақ. Именно в штат СМП входит 320 человек на сегодняшний день. Штатта барлығы 320 адам бар, оның 82%-ын жергілікті тұрғындар құрайды. Бейнеуліктерді еңбекке көптеп тартып жатырмыз. Жастар жағы құрылыс, монтаж жұмыстарымен айналысады. Кесте бойынша қызмет етеміз. Темір жолдың жалпы ұзындығы 988 шақырым. Күре жолдың бір бөлігінде 12 елді мекен орналасады. Байланыс, электр қуаты желілерін тарту шаралары қатар жүргізіліп жатыр. Оның жетеуі бейнеу жағында, бесеуі Ақтөбе облысының Тассай станциясына дейін аралықта. Олардың бойындағы 17 көпірдің 14-і салынып бітті. Жұмысшылар қатарына студенттер жасағы да келіп қосылыпты. Мен еліміздің маңызды темір жолына өз үлесімді қосқаныма өте қуаныштымын. Және де өз тәжірибемізді шыңдап, жазғы демалысымызды бос өтпейді. Және де өз еңбегімізді бағалай отырып, тәжірибемізді шыңдай отырып, өз еңбек ақымызды алатын боламыз. Біздің жағдайымыз мұнда өте жақсы. Студенттер деп бізге әлдеқайда жеңілдіктер берілуде. Біз осыған дейін теория жүзінде сабақтарды барлығын қабылдайтынбыз. Қазіргі таңда енді сол теорияны іс жүзінде өзімізге қондыруға мүмкіндік туып отыр. Соны сол үшін біз ризамыз. Күре жол бойында қосымша тағы 5 бекет пен 2 станция бой көтереді. Мұнымен қазір 320 адам айналысып жатыр. Бұл өз алдына тағы бір тобы бейнеу Тассай учаскесіндегі жол төсеу жұмыстарын аяқтап қойған. Корректировку всех совпадающих организаций на месте. Біз жұмыстарды сағат сайын қадағалап отырамыз. Қызметкерлер жеткілікті. Оларға жағдай да жасалған. Қол байлау жоқ. Тамызға дейін істі тиянақты атқарамыз. Яғни 2 ай уақыт бар. Басты міндет үлгеру. Қазынадан бөлінетін қомақты қаржы қалай жұмсалуда? Шойын жолдың бірінші кезеңінде 38 миллиард теңге игерілуі тиіс екен. Бастысы мамандар құрылысты уақытында аяқтаймыз деп отыр. Ол үшін 350 мердігер мекеме мен 120 техника жұмылдырылған. Ал бұл 9 жолдың торабы атанған ірі темір жол бойында салынатын көпірлер. Ең биігінің ұзындығы 147 метр. Үстімен темір жол тартылса, астынан халықаралық маңызға ие Өзбекстан-Қазақстан автожолы салынбақ. Бейнеу Жезқазған темір жолының іске қосылуы осылайша құлазған далаға тіршілік нәрін сеппек. Іске қосылысымен 800-дей тұрғын тұрақты еңбекке тартылады. Ауқымды жоба шығыстан шыққан жүкті Қазақстан арқылы таяу шығыс пен Еуропаға жөнелтуге мүмкіндік береді. Айта кетейік, алғашқы жүк вагоны бейнеуден Шалқарға қарай қыркүйек айында жөнелтіледі деп жоспарланып отыр. Бұйырса, құрылыс толығымен салынып бітетін күнде жақын. Бұған дейін жұмысшылардың қарқыны үдей түспесе, бәсеңдемек емес.